Алқаптарды алып, бірақ мақсатсыз пайдаланған шаруалар жер салығын 10 есе көп төлейді. Қазір мал жайылымы мен егістіктер қатаң бақылауға алынған. Соңғы 2 жылдың ішінде мемлекетке қолданыссыз жатқан 73 мың гектар қайтарылыпты. Алдағы уақытта бұл бағыттағы шаруа өз жалғасын таппақ. Тақырыпты әріптесім Эльмира Садуақасова сабақтасын. Өңір аумағының 73% ауыл шаруашылығымен айналысуға арналған, яғни 5 миллион гектарға алтын дән сеуіп, 2 миллион гектарда мал бағуға мүмкіндік бар. Мемлекеттен бөлінген бұл алқаптарды мақсатты пайдалану үшін тиісті күтім қажет. 2019 году сельхозтоваропроизводительном области. Былтыр дихандар жер құнарлығын қалыпқа келтіру үшін алқаптарға 120 мың тонна минералды тыңайтқыш сыңырды. Бүгінде бұл көрсеткіш 94 мың тоннаны құрап отыр. Айта кету керек, топырақтың құрамын жақсарту бойынша біздің аймақ өзгелерден алда тұр. 3,4 миллион гектардағы фитосанитарлық жағдайды қалыпта ұстау үшін арам шөптерге қарсы химиялық өңдеп жүргізілді. Ал кейбір аграрийлер тыңайтқыш сіңіріп химиялық өңдеу жасау дегенді мүлдем ұмытқан көрінеді. Дихандар ақша шығарып, бұл шараларды жүргізу түгілі мемлекеттен бөлінген алқапты да жөнді пайдаланбайды. Жер қатынастары туралы заңды бұзған солтүстік қазақстандықтар тексеріс барысында анықталды. 2019 жылғы бақылау нәтижесінде 239 мың гектарда мал жайылмайтыны, 54 мың гектар жерде егін егілмей арамшөп басқаны белгілі болды. За два года на площади 73 тысячи га. 2 жылдың ішінде мемлекетке 73 мың гектар қайтарылды. Оның 42 мыңы мал жайылымы, қалғаны егістікке арналған жер. Алқаптарды алып, бірақ мақсатсыз пайдаланған шаруалар жер салығын 10 есе көп төлеуге міндеттелді. Осылайша былтыр бюджетке 175 миллион, биыл 14 миллион теңге түсті. Мақсатсыз пайдаланған жерлер мемлекетке қайтарылды. Енді олар жауапкершілігі жоғары аграрийлерге үлестірілмек. Эльмира Садуақасова, муниципалдық телеарна.